Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаева ханым таңшы ұлпанда. Қош келдіңіз. Ал енді сұхбатпен жалғастырайық. Әңгімені жалғастырайық, иә. Рахмет. Қандай әдемі әріптестердің барлығы тамсанып жатыр. Бұл енді арнайы таңдап алдым бүгінгі бағдарламаға, себебі біз жаңа жылдың қарсаңында отырмыз. Иә. Жаңа жылда дастарханда отырып, бала-шағамызбенен алдыға бір үлкен бір жоспарлар қоямыз, бір арман, тілектер айтамыз. Және де жаңа жылда аман болайық, бір-бірімізді жоғалтып алмайық. Қазіргі қиын кезеңде, мынау коронавирус кезінде сол аманшылық тілеп, бір-бірімізді сағынып, іздеп, тіпті осы жаңа жылдың кезінде көбі қауышып атады ғой. Отбасымен де, бала-шағасымен, алыста сапарда жүрген. Басқа қалаларда тұратындар бір қалаға жиналып, бір-біріне телефон салып, сол іздеп атады ғой енді. Сол мені біреу іздеп жүр деген әнді орындаған себебім сол. Мені де біздің тыңдарман көрермен енді іздеп жүрсін, сағынып жүрсін. Бір-бірімізді жоғалтпайық. Біз де әрдайым сізді іздеп тұрамыз. Таңшолпан бағдарламасына келсе екен дейміз. Бүгін осындай мерекелік эфирімізге келгеніңіз үшін біріншіден алғысымызды білдіреміз. Шын жүрегімнен келіп отырмын, себебі жаңа жылдың қарсаңында көрерменменен тым болмаса осы экран арқылы қауышып. Оның үстіне өткенде осы бір ай екі ай шамасында бұрын, иә екі ай бұрын сұхбаттасқан кезімізде уәде беріп кетіп едіңіз ғой, мен жаңа жыл қарсаңындағы эфирге келемін деп. Иә, ол өзі бір жағынан дәстүрге айналды, себебі менің жаңа жылдың түнінде 1 январға қараған уақытта менің екінші ұлым дүниеге келген, оны бүкіл қазақ, осы Қазақстан халқы жақсы біледі. Куә болды. Биыл сол ұлым 2022 жылы 1 январда, қаңтарда 22-ге толады. Сондықтан жаңа жыл мен үшін өте үлкен аналық бақытты кеш, өте үлкен ерекше бір тарихи дүние. Балаларыммен отырып, сол кішкентай ұлымның туған күнін тойлаймыз, туған туысқандар жиналады, бауырлар жиналады, достар жиналады. Сондықтан бұл мен үшін бір ерекше кеш. Тек қана жаңа жыл емес, баламның дүниеге келуі, жаңа жылдың басы, жаңа айдың басы дегендей бірінші күні ерекше бір қуанышты кезең. Олай болса, ұлыңыз Мәдиді келе жатқан туған күнімен ұлттық арнаның атынан құттықтаймыз. Ғұмырыңыз ұзақ болсын. Біздің Мәди кішкентай кезінде осы 4 жасында, 3 жасында мынау қала безендіріліп, жаңағы шырша қойып, жаңағы бүгінгі де осындай мерекелік кезең үстінде. А, бұның бәрі мен үшін дейтін бе еді? Менің бәрі мен туған күніме дайындалып жатыр деп айтатын ол. Иә, сол сияқты. Сол көңілменен өзінше бұлай кеудесіне нам пісіп өзінше жүретін. Енді қазір енді ондай емес қой, бірақ жаңа жылдық кеш шынында да біздің отбасымыз үшін 40-нан шыққан кез бе? Иә, бұл бір айлығындағы, жаңа туған кезіндегі қып-қызыл үйге келгендегі ең кіші несі ғой, роддомдағы да суреттер бар болатын. Мен сол кезді әріптестермен айтып жатырмыз ғой, мен сол кезеңді білем, ол кезде біз мектепте оқимыз. Көрген сияқтымын, жаңағы перзентханаға барып телеарна түсірген жоқ па еді сол кезеңді, иә? Иә, ол кезде хабар арнасы Айгүл Мөкей келіп түсірген, бірақ ол алдын ала түсірілген жоба болатын. Және бүкіл газет журналдарда Роза Рымбаева ханымның үлкен суреті басты бетке мұқабаға шыққан болатын. Иә, одан кейін дәрігерлеріміз Мұстафаев Садықас ағамыз айтты, реке жаңа жылда туайық та. Жоспарладыңыздар ма? Менікі енді операция ғой. Соны жаңа жылда, ескі жылда не қыламыз? 1 январ болсын, жаңа жылға қояйық деп, сол операцияны 12-ден кейінгі жаңа жыл, өздері енді жаңа жылды қарсы алып алды да, одан кейін бастады маған операцияны. Сондықтан менің балам сол жаңа жылдың ғасырдың басы. Уақытын жоспарлап, жаңағы бәрін реттеп дүниеге келген бала екен ғой. Иә, кесерова деген солай басталады ғой енді, солай жасалады. Иә, Роза ханым, енді биылғы жылды қорытындылаудың енді сәл ақ алдында тұрмыз. 2021 жыл сіз үшін енді жақсы жаңалықтарға толы болды десек артық айтқанымыз емес. Осы желтоқсан айында сіз үлкен бір марапатқа ие болдыңыз. Қазақстан Республикасының еңбек ері атандыңыз. Құттықтаймыз өзіңізді. Ол 2019 жылы алған құрметті атақ. Мен үшін, менің шығармашылығыма берілген жоғары баға. Мен ешқашанда осы ән салып жүріп, маған бір құрметті атақ берсе екен деп ән салған адам емеспін. Өзі құрметті атақтың барлығы өзінен өзі, былай айтқанда, табиғи түрде дейді ғой, келіп жатты. Сондықтан біздің президентіміз менің өнерімді жалпы жақсы білетін адам болып шықты.
мен студент кезімнен бастап сіздің әндеріңізді тыңдағанмын. Дегенде өзі менен біраз жас үлкен. Мен жаңа бастаған әнші кезімнен бастап, ол кісі менің шығармашылығымды жақсы біледі екен. Онан кейін енді кейінгі жылдардағы еңбегімді де енді халықтың алдында келе жатыр ғой ешқандай менде жаңаға. Арнайы жасалған дүние емес, барлығы шығармашылық өмірім. Өмірімді барлығын сол өнерге сахнаға арнаған адаммын. Енді сіздің өнеріңізді, Роза ханым, ел президенті де, кішкентай еңбектеген бала да, орта буында бәріміз білеміз ғой, бәріміз мақтанамыз, тамсанамыз. Я енді шығармашылық осы өнерде сахнада жүргеніме енді 50 жылға жақындап қалды ғой. Әрине. Бұл енді бір емес, бес поколение дейді ғой былай айтқанда. Барлығы тыңдап келе жатыр. Мына қазақ эстрадасынан халықаралық деңгейге, бүкілодақтық деңгейге шығып жеңімпаз болған бірінші қарлығашпын ғой былай айтқанда. Сондықтан мен тарихта қалдым деп айтуға да болар. Содан бері міне еңбек етіп келе жатырмын. Сол өнерімнің арқасында, әннің арқасында. Осылай абыройдың биігінде тамаша әндеріңізбен еліңізді сусындатып жүре беріңіз. Елді сағынып жүрміз, карантин кезінде көп шыға алмай қалдық сапарға. Енді алдағы уақытта мүмкін үлкен шығармашылық кеш өткізуді жоспарлап отырған болар. Ол жоспар болған. Ол жоспар осы карантиннің алдында жоспарланды да. Мен сол әлгі құрметті атаққа ие болғаннан кейін бүкіл республиканы аралап шығып Астана, Алматы қаласында, Мәскеуде де концерт берсем деген жоспар болған. Одан мынау коронавирус келді де барлығы тұрып қалды ғой. Енді осы аяқталғаннан кейін әрине міндетті түрде есеп беремін, себебі ол дәстүрлі Бұрымбаеваның жылдағы өтетін жаңағы көктем шақырады. Әсіресе иә, наурызда күтетін еді. Иә, наурыз думан дегендей. Ол дәстүрлі концерттерім жалғаса береді, Құдайға шүкір әзірше даусым жоғалған жоқ. Иә, өзім онша қатты қартайғам жоқ. Әзірше сол баяқ бабында дейді ғой. Әрине, бабымызда жүріп жатырмыз. Енді мына мереке қарсаңындағы күн, мереке қарсаңындағы эфир деп жатырмыз ғой. Қайтадан сол отбасы жаңа жыл тақырыбына оралғым келеді. Бұл бір сондай жылы мереке ғой, отбасылық мереке дейміз. Енді көбі әңгіме айтып жатады, бұл біздің жаңа жыл емес, біздің жаңа жылымыз Наурыз деп. Бірақ бұл мереке бүкіл дүниежүзі тойлайтын мереке. Енді күнтізбенің ауысуы ғой, былайша айтқанда. Иә, күнтізбе ауысса да, бүкіл дүниежүзі тойлап жатқанда біз ұйықтап жатамыз ба? Ой, біздің жаңа жылымыз мартта келеді деп. Сондықтан бұл енді бір қуанышқа өзіңше бір ерекше сол үлесіңді қосу, араласу. Бір жақсы тілек, жақсылық үшін дастархан жаюдың менің ойымша ешқандай артықтығы, бір зияны жоқ сияқты да, бір-бірімізге жақсы тілек айтқанның. Әсіресе мына отбасылық мереке деген маған сөзін айт, себебі барлығымыз отбасында жиналып, балашағамызбенен, немере шөберемізбенен, тіпті үлкен әже аталарымызбенен кезінде папымдар отыратын дастархан төрінде жиналып, бірімізге жақсы басымыз қосылып қалады да. Алыста жүрсек те үйге тезірек жетуге асығамыз, кейде гастрольдік сапарда жүріп қаламыз. Үйге жетіп тезірек есікті ашып, шампанымызды атып жаңа жылменен бір бірімізге жақсы тілек көңіл айту. Онда тұрған Роза ханым негізі бір жоспарды, арманды жаңағы айтпайды дейді ғой, енді орындалғанынша. Әрине. Сіздің көптеген жоспарларыңыз шығармашылық болсын, өмірде болсын орындалып келе жатыр ғой. Енді алдағы уақытта бір ең асыл арманыңыз қандай деп сұрауға бола ма? Айта аласыз ба, әлде жоқ дей ма? Әрине, екі баламның бақытты болғанын көргім келеді. Ана болғаннан кейін қазір енді өзім үшін емес, бала шағам үшін, отбасым үшін өмір сүремін. Бұл дегенің кез келген ананың арманы ғой. Балаларының бақытын көру, балаларының жақсы өсіп өнгенін көру, жақсы орнын тапқанын көру. Одан артық қандай мақсат бар? Ол шығармашылық, ол жүре береді. Әйтеуір бірінен кейін бірі гастрольдік сапарымызға жақында ғана Москваға, Якутияға барып келдім мысалы. Ол жүре беретін жұмыс, ол өзіміздің кәсіби жұмысымыз. Ал отбасылың аманшалығы, оның үстінде мен екі ұлым да ержеткен азамат қой. Осылардың бақытты азамат болғанын, жақсы азамат болғанын көру кез келген ата-ананың арманы, әсіресе аналардың арманы деп ойлаймын. Сондықтан мен барлық аналарға осындай бақыт тілеймін. Осы арманыңыз орындалсын, бақытыңыз баянды болсын деген тілегімізді біз де білдіреміз. Жалпы сіз студиямызға келген сайын Роза Қуанышқызы әңгімеңізді тыңдаудың өзі бір ғанибет, сондай сүйсініп тыңдаймыз. Әрдайым осы біздің студиямызға келіп тұрыңыз. Енді сұхбатқа берілген уақытымыз ақырындап соңына таяп келе жатыр. Құрметтеп шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Ел жұртқа айтар тілегіңіз болса. Құрметті қадірменді қауым, теледидар алдындағы отырған көрермен, сіздермен бүгінгі жүздескеніме өте қуаныштымын. Жаңа жылдың қарсаңында өзіңізге не тілейсіз? Барлығымыз сол аяз ата бізге бақыт әкеледі. Ойбой, жаңа жылда осындай жақсылық болады деп сенеміз. Бір жағынан ол ертегі, бір жағынан қиял, бір жағынан арман. Сол армандарыңыз орындалсын. Шын жүректен тек қана бақыт, тек қана қуанышта кездесейік. Айтқаныңыз келсін.
Ал қымбатты көрермен, Таңшолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты мінекей аяқталуға жақын. 2021 жылды қорытындылайын деп жатырмыз. Жалпы, биылғы жыл сәтті табысты болды деген сендеміз. Келер жыл тек қана жақсылығымен келсін. Мен айтқаныңыз келсін. Бері қымбатты көрермен қауым, 2021 жылды қорытындылайтын эфир. Бүгінгі себебі ертең Таңшолпан эфирге шықпайды. Осындай тұлғалармен қорытындылап отырмыз эфирімізді. Аман болыңыздар. Келер жыл амандықпен жүздесе. Қазір эфир тізгіні нұрсұлтандық әріптестерде. Келер жыл кездескенше. Мынау жаңа жылдық мереке бұл армандардың, үміттердің мерекесі. Арманымыз, үмітіміз орындалсын. Орындалса екен деп үміттенеміз ғой. Сондай мереке. Ал қымбатты көрермен, үміттер ақталсын, армандар орындалсын. Қазір енді Нұрсұлтан қаласындағы әріптестер сөз тізгіні өздеріңізде.